Тұлпар мініп ту алған ұлттық жобасын қолдау мақсатында Қобыланды батыр жырынан үзінді оқудың отбасылық эстафетасын ұлағатты ұстаз, экономист Ғалымжан Есқараұлының жанұясынан қабылдап алып, жанұялық достарымыз Дәурен мен Назым Берковтардың отбасына ұсынамыз. Ортасында шаһардың буырлы барып топ етті, жердің шаңы бұрқ етті, ат тұяғы тиген жер тесіле жаздап солқ етті. Қалаға Қобылан кірген соң, ерлігімен кіріп кеткен соң, бала да болса келбетті, ене алмай қалды Қараман. Ордың сыртын айналып, маңдайы шып-шып терледі, ене алмағасын қиналып, көп әскерді көргесін. Жау екенін білгесін, шаһар жұрты жиналып, Қазан ханы бас болып. Ұрысыға сайланып жатыр екен жиналып.